сөйлесем қорқып. Яна, осы ауылға қате саламатсыздар ма? Сіздер Стоп жемқорлық бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда Жәудір Оразхан. Бүгін мектептердегі жемқорлық пен осы салада жүргізілген тексеру нәтижесі жайлы айтамыз. Биыл елімізде білім саласында 140-тан астам жемқорлық фактісі анықталды. Бюджетке 7 миллиард теңге шығын келген. Ал соңғы 3 жылда 400-ден астам қылмыс тіркеліп, қазынадан 12 миллиард теңге түрлі жолмен ұрланған. Оның жартысына жуығы қайтарылған, мен әзірге қалған сомаға қол жеткізе алмай отырмыз. Мысалы, бір ғана Жетісу облысында білім бөлімінің қызметкерлері 2,5 жылдың ішінде 4 миллиард теңгеден астам қаржыны қалтаға басқан. Қылмысқа бөлім басшысы мен 2 бухгалтердің 3 мектеп есепшісінің қатысы бар. Бұдан бөлек Алматы, Шымкент қалалары, Қызылордада және Ақтөбе облыстарында лауазымды тұлғаларға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Ал 2020 жылдан бері білім беру саласында 143 адам сотталды. Бір қызығы, мұндай әрекетке көбіне білім бөлім басшылары мен қызметкерлері, мектептегі есепшілер мен директорлар барған. Басты себеп, мынау кейбір бухгалтерлардың, қазір ұсталып жатқан бухгалтерлардың, олар мынау төлем құжатын өзінің есеп жүйесінен жүктеп алған кезде, оларға сол жерге әдейі қате немесе де бұрыс дерекқорларды деректер салуы, және де мысал үшін егер де қызметкерге 500 мың теңге жалақы қарастырылған болса, оған тағы да қосымша сандар қосып, оларды өзгертіп, ары қарай қазынашылық жүйесіне жүктеп жатыр. Осындай себептер салдарынан осындай үлкен залал келтіріп жатыр. Антикордағылардың айтуынша, бұған салалық министрліктегі ақпараттық жүйелердің өзара интеграцияланбауы себеп. Яғни, білім басқармасын қазынашылық органдармен оқу-ағарту министрлігінің ұлттық білім беру деректер қорындағы мамандар бір-бірінің базасындағы ақпаратты көрмейді. Салдарынан мектептердің қаржылық операцияларын бақылауға мүмкіндік жоқ. Мұны есепшілер мен басқарма мамандары тиімді пайдаланып отыр. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жауапты министрліктен бірге саланы цифрландыру бойынша жол картасын дайындаған. Жоба келесі жылдың аяғына дейін жүзеге асуы керек, оны үкімет пен президент әкімшілігі бақылайды. Бұл жұмыстар өте кешенді болып табылады, сондықтан мерзімі өте ұзақ. Себебі серверлік жабдықтарды, көптеген компьютерлік жабдықтарды, техникаларды жаңғырту керек, олар дамыту керек, тағы да қосымша ақша бөлу керек. Себебі оған қоса жеке ақпараттардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында осы мәселелер қазіргі таңда уәкілетті органдармен сөз жүргізу мәселелері жұмыстары жүргізілді. Ағымдағы жылдың 10 айында бірқатар жұмыстар жүргізілді. Атап айтатын болсақ, бірінші, білім саласында көрсетілетін 32 мемлекеттік қызмет 100% автоматтандырылды. Екінші, мемлекеттік білім беру ұйымдарының бірінші басшыларын және педагогтерді қызметке орналастыру Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің 3w.ustaz.nobd.yats.kz сайтында автоматты түрде жүзеге асырылады. Үшінші жұмыс, бұл мемлекеттік білім беру ұйымдарының бірінші басшыларын ротациялау рәсімі. 2022 жылы ротация рәсімімен 117 білім беру ұйымының басшысы қамтылса, 2023 жылы 17 білім беру ұйымының басшысы ротация тәртібімен ауыстырылды. Білім саласындағы мамандар ақша жымқырудың тағы бір тәсілін шебер меңгерген. Олары тендердің бағасын негізсіз көтеріп, пайда табуды әдетке айналдырған, дейді антикордағылар. Көбіне кеңсе тауарларымен жанар-жағармай, компьютер құнын 2-3 есе қымбат белгілеп, бюджет қаржысын қымқырады. Қазынадан барынша қарпып қалудың өзге де жолы жетеді. Оқушылар үшін химия немесе биология кабинеттерін сатып алған кезде нарықта, егер де бұндай тауарлар, осындай заттар 6 миллион теңгеден аспайтын болса, көбінесе жоспарларда 12 миллион, 15 миллион теңгеден жоспарлап қойды. Біз білеміз, біздің тәжірибе көрсеткендей, бұндай ауытқулар әсіресе келесі этапта
келесі деңгейде тапсырыс берушіге немесе басқа да лауазым тұлғаларға пара беру үшін жасалады деп пайымдаймыз. Сондықтан осындай жұмыстың арқасында осындай қылмыстарды алдын алып жатырмыз деген ойдамыз. Бұған ұқсас схемалар жергілікті атқарушы органдарға қарасты мекемелермен медицина саласында да жиі кездеседі. Қазір агенттік мамандары нарықтағы жоғары баға белгілеген тендерлерді арнайы жүйе арқылы бақылай бастаған. Сатып алуға қатысты факт анықталса, қызметкерлер тапсырыс беруші мекемеге арнайы хат жазып, тендер бағасын түсіру керек екенін ескертеді. Жыл басынан бері осылайша 40 миллиардқа жуық қаражат үнемделген. Бұл көрсеткіш бойынша Қостанай, Жетісу, Алматы облыстары көш басында. Мысал үшін өте көп жағдайларда жанар жағармай АИ-92 деген бензинді олар нарықта егерде 205 теңге тұратын болса, онда олар 300 теңгені астам бағаны жоспарлап қояды. Осындай жағдайлар анықталған кезде біздің департамент, біздің жергілікті департаменттер тапсырыс беруші мекемеге арнайы хат жазады, оларға ұсыныс береді, сатып алу жоспарына тиісті өзгерістер енгізу туралы. Осының арқасында осындай үнемдеу жұмыстары жүргізіледі. Антикорда бизнеске көмектесетін арнайы карта бар. Олар кәсіпкерлерге қатысты мәселелерді қарайды. Агенттік жемқорлық тәуекелдерге араласып алдын алады. Бұл өте дұрыс. Өйткені адамдар әкімшілік процедуралармен айналысып, жарты жылдап соттасқаннан жұмыс істегені дұрыс. Ал сот прокурорлар онсыз да бос емес. Оларда азаматтық қылмыстық іс жетеді. Местные органы, чтобы они все-таки облегчили эти административные процедуры. Ал мәжіліс депутаты Азат Перуашев мемлекеттік сатып алу жүйесі бюджет қаражатын үнемдеудің орнына жемқорлыққа итермелейтін құрал деп санайды. Себебі орта және шағын бизнес көбіне тендердегі техникалық талаптарға сай келмей жатады. Осыны кейші үнемдіктер қалтасын қампайтуға тиімді пайдаланып жүр дейді ол. Жемқорлықтың несі дейміз, құрбандыққа кім ең алдымен түседі екен? Әрине кәсіпкерлер. Енді кәдімгі қатарлы азаматтан аса көп пара сұра алмайсың. Ал кәсіпкерліктің қолындағы қаражаты да бар, басқа да товарлары бар, басқа да мүмкіндігі бар болғаннан кейін әрине ең алдымен осы жемқорлардың құрбаны осы кәсіпкерлер болып отыр ғой. Сол үшін әрине оларға қарсы істелген осындай қылмыстар үшін біз мынандай осы экономикалық заңбұзушылық сияқты емес, одан қатан жазаны, одан қатан жауапкершілікті қолданғанымыз дұрыс болар еді. Өзге де депутаттар мемлекеттік конкурсты ұйымдастырушылардың орынсыз талап қойып, адал бәсекелестікті жоюға дағдыланған ашық айтып жүр. Тіпті бармақ басты көз ұқыстыға салып, керек адамына үлестіруді әдетке айналдырғандарда көп деседі олар. Сондықтан мәжілісмендер тапсырыс берген мекеменің бірінші басшысын да жауапкершілікке тарту досынды. Бұл пікірмен кәсіпкерлердің құқығын қорғау ісіне араласып жүрген Айгүл Соловьева да келіседі. Оның айтуынша, жергілікті атқарушы орган өкілдері тиісті ақпаратты жасырып қалу арқылы пара алуға итермелейді. Соның салдарынан бизнесті дамытуға бағытталған бағдарламалар толық жүзеге аспай қалады. Бізде қажетті ақпараттар ашық емес. Егер халық бұл бағдарламалар туралы білсе, өтінім берушілер көп болатын еді. Бірақ ол туралы көпшілік біле бермейді. Бұл адамдар жалқау деген сөз емес. Себебі мемлекеттік органдар өз сайттарында мұндай ақпаратты аз береді. Бірақ жергілікті атқарушы органдар керісінше бизнестің тұрақты дамуына мүдделі болу керек қой. Ақпарат қолжетімді болса, кәсіп ашуға, содан табыс табуға қабілетті адамдар жұмыс іздеп, мекемелердің табалдырығын тоздырмайтын еді. Ал қажетті ақпарат жоқ жерде жемқорлық жасау ыңғайлы. Одан бөлек қосымша қызметтер таңдауда кең таралған дейді. Мамандар, мәселен, мемлекеттен түрлі жеңілдік алу үшін қойылған талаптарға сай құжат рәсімдеп беру немесе кедергілерді аттап өтуге көмектесу. Кәсіпкерлер палатасының өкілі бұл қылмыстардың жолын кесу үшін жүйелі шаралар қабылдау керек деп санайды. Сондықтан құзырлы органдарға бірнеше ұсыныс әзірлеп жатыр. Оның ішінде мемлекеттік орган қызметкерлерінің әкімшілік рәсімдерге сүйеніп, кәсіпкерлердің өтінішімен шағымдарын созбалаңға салуды тоқтату да бар.
Себебі бұл құқықтық нормативтік актілер қарапайым азаматтар мен адал кәсіпкерлерге зиян тигізбеуі керек деп санайды сарапшылар. Сіздер «Стоп жемқорлық» бағдарламасын көрдіңіздер. Студия жұмыс істеген Жәудір Орасхан. Жүздескенше. Ойла жемқорлыққа. Мен осы ауыз жақасы айтты неге?